Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен бірге Гүлназ. Бүгін сіздерге қызылшадан жасалатын өте пайдалы әрі қарапайым рецептпен бөлісемін. Бұл салаттың ерекшелігі бар жоғы 3 қана заттан тұрады, яғни олар қызылша, жүгері және майонез. Алдымен қызылшаларымызды жақсылап жуып, тазалап аламыз. Одан кейін шұңғыл кастрюлемізді алып, үстіне қызылшаларымызды салып, барлығын отқа қойып пісіретін боламыз. Отымызды орташадан сәл жоғары қоямыз. Барлығы 40 минуттай пісіп шығады. Міне қызылшамыз пісті. Енді қабығын ашып, барлығын тазалап аламыз. Тазаланған қызылшаларымызды үккіштің үлкендеу жағымен өткізіп аламыз. Дайын болған қызылшамыздың үстіне жүгерімізді, одан кейін майонезімізді қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Немесе майонез қосқыларыңыз келмесе, оның орнына қою қаймақ қоссаңыздар да жақсы болады. Салатымыз дайын болды. Енді оны мен осындай ыдысқа салып, формасын шығарып алатын боламын. Немесе сіздерде кондитерский кольцо болатын болса, шағын, соған салсаңыздар болады. Негізі бұл салат өте тез дайын болады. Егер қызылшаңызды пісірген кезде молдау пісіріп, артығын тоңазытқышқа сақтап қойсаңыз. Және де қонағыңыз келе қалған жағдайда микроволновкаға жібітіп, лезде салатыңызды жасай салуға болады. Өз басым сөйтіп жасаймын. Міне біздің пайдалы әрі витаминдерге толы салатымыз дайын болды. Менің рецептіммен міндетті түрде жасап көріп, төменге өз ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.